Елорда күні қарсаңында Нұр Отан партиясының қатары толықты. Облыстық филиалдың ғимаратында салтанатты шара өтіп, жаңадан қабылданғандарға партиялық билет тапсырылды. Бір мақсат, бір мүдде жолын таңдаған жандар ендігі уақытта партияның стратегиялық жоба жоспарларын жүзеге асыруға белсене атсалыспақ. Бұл мереке бірқатар жанның есінде ерекше естелік ретінде сақталмақ. Өйткені аталған күні облыстың 10 тұрғыны еліміздегі басты партияның мүшелігіне қабылданды. Нұр Отан партиясында қайта жүктеу бағдарламасынан кейін бірқатар оң өзгеріс байқалуда. Құрамы жаңарып, қатары жаңа есімдермен толықты. Әртүрлі деңгейдегі мәслихаттар мен мәжілістерде әйелдердің саны 30, ал жастардың саны 20%-ға артты. Бұл өз кезегінде депутаттық корпустың жаңаруына жол ашты. Қазір таңда Нұр Отан партиясында 12 кеңес құрылған. Бұл партия төрағасының тапсырмасына сәйкес, сол әрқайсымызды болашақта біз осы кеңестерінде қатарынан көруге мүмкіндік аласыздар. Сонымен қатар ең басты тақырыбымыздың бірі қазіргі таңда біздің Нұр Отан партиясының бұл кешегідегі сайлаудағы берген біздің уәделерімізді орындау. Партия қатарына жаңадан қабылданғандардың бірі Руслан Аминов. Оралдағы домправы қорғаушылар кеңсесінің төрағасы, тәжірибелі заңгер ұзақ уақыт бойы бірде-бір партияны таңдамай жүріпті. Нұр Отан партиясы ұйымдастырған бірнеше іс-шараға қатысқаннан кейін ойы өзгере бастаған. Партия мен заңгерлік қауымдастықтың мүддесі ортақ, көзқарасы ұқсас дейді ол. Ең алдымен партияның жұмысын ашық әрі айқын жүргізетіндігіне назар аудардым. Барлық жоба жоспар бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, әлеуметтік желі арқылы ел жұртқа хабардар етіліп отырады. Біздің ортақ мақсатымыз бар, ол қиналғанда қол ұшын беру. Қаншама халықтың жанынан табылу, партияның келешекке жасаған оң қадамының менің осы кезге дейін жиған тәжірибемнің арқасында біраз жұмысты бірлесіп атқарамыз деген ойдамын. Атап өтерлігі, бүгінде Батыс Қазақстандағы Нұр Отан партиясының қатарында 26 мыңнан астам адам бар. Аяужан Кереева, Рустем Ишчанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.